Хабар агенттігі ұсынады. Қазақстан Республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша. Астана телефильм. Әлия Уәлжанованың «Менің туыстарым» атты кітабы бойынша. Бас автор Ләйла Ағынжанова. Сценарийін жазғандар Александр Кан, Михаил Беляков. Қоюшы режиссерлар Бахтияр Сейтқазиев, Айбек Дайырбеков. Қоюшы операторлар Талантбек Ақынбеков, Евгений Крахмаренко. Монтаждаушы режиссер Максим Мироненко. Бас суретші Муниса Гулиева. Композитор Мырзали Жиенбаев. Атқарушы продюсер Гүлмира Шәміл. Кеңесші Валентин Ополев. Басты рөлдерде Ғани Қолжанов, Маржан Қазыбаева, Султан Накаримова, Оразхан Кенебаев, Меруерт Өтегешева және басқалар. Дария баласына Айсұлудың Нұрланның қыз екенін айтып қояды. Қатты күйінген Мұхтар арақ ішіп алып, Микаға қайтып барады. Индира Дариямен кездесіп, екеуінің балаларының бір-біріне аға қарындас емес екенін айтады. Дария Индираны маған жала жауып тұр деп ойлайды. Мұхтар мен Айсұлу туысқан болып шыққанын мойындап, мұңайып қалады. Диана тауға атпен серуендеуді армандап, Бәкірден көмек сұрайды. Ал Жанар апаға бір туыстары ауылдан көне тұмар әкеп береді. Онда Беновтер отбасының болашағы туралы жазылған екен. 21-ші бөлім. Мама. Сен ренжіткенім үшін кешірші мені. Бүкіл апта бойы түрлі жаман қылықтар жасадым. Бірақ не істерімді білмеймін. Өзің кешір мені, балам. Не үшін? Мен де басым айналып, мамам мені неге алдады екен деп жүрдім. Соңынан Индира Айсұлуды менің әкемнен көтерді. Бар болғаны сол деп ойладым. Ал сенің Индираға үндемесін деп ақша бергеніңді, бірақ сені кінәлайтындай мен кіммін? Қалай есейіп кеткенсің, Мұхтар. Кіп кішкентай күлкілі балақан едің. Енді міне көп замай үйленесің. О, қайда келе жатқанымызды тағы да ұмыттым. Білесің ме, мама? Манаповтармен той туралы өзің сөйлесші. Мен кейінірек келіп сені алып кетейін. Мұхтар, өйтуге болмайды. Үйленетін сен. Жарайды. Болды. Үйлену. Той. Мика. Тынышталып, терең тыныс аламыз. Ол өте әдемі ағыз, Мұхтар. Не? Кей кездері сұлу боп көрінеді. Жарқырап көзге түседі. Солай емес пе? Ара тұра. Әдепті боп қалады. Ең болмаса солай көрінуге тырысады. Жақсы келін болады деп ойлаймын. Мам, екеуміз осы не істеп отырмыз? Сен мені, мен сені үгіттеп отырмыз. Білем, Мұхтар. Миканы онша жақсы көрмейтін шығарсың. Бірақ оған сөз салған өзіңсің, бір емес екі рет. Мама, мен Айсұлуды ұмыту үшін Микаға үйленем. Бұл қалай болғаны? Мұның дұрыс емес. Ал қалай дұрыс болатынын білмеймін. Әжем, көкөніспен түрлі жемістер сатып алыңдар деп еді. Қызықсың ғой, балам. Саған тек үйленбесең болды. Жарайды, барайық.
әл үлгіреміз. Әже, мамам қайда? Қайдасы нес? Бір шаруа мен кеткен шығар. Не боп қалды? Әже, жаңа бір нәрсе көрдім. Анда, ана әйел, папа мен қыдырып жүр. Қай жерде қыдырып жүр? Аулада, папа мен. Әлгі, Индира деген әйел, оны біздің үйге кім кіргізді? Аулада дейсің бе? Гука, бөлмеңе барш. Сен оны қуып жібересің ғой. Гука, Кәусарды шақыр. Екеуін компьютер ойнауға барыңдар. Ұмытпа, Нұрлан. Сен қазір адам емессің. Менің робот полицейімсің. Менің басқарылатын сүйікті робот полицейім. Естимісің? Мені құшақтағың келеді. Бірақ денең өзіңе бағынбайды. Е, қызық. Сен менің жағдайымды дәл сипаттадың. Мен сол баяғы Нұрлан Әбеновпін. Бірақ басқа бір темір денедегі. Денеңді қалай басқаруды әлі білмейсің. Құшақташ мені. Бәрің тұрыңдар. No body move. Қандай қорқынышты. Қана, сол қолыңды байқап көр. Жоқ. Бұл басқа біреудің темір денесі. Менің сүйікті робот полицейім. Ғажап. Тіріліп келесің менің андроидім. Ал енді сол аяғыңды ана кірпіштің үстіне қойып көр. Қана? Кірпішке. Қана? Қой алмаймын. Қана, көзіңді жұм. Осылай тұрда, денеңнің қозғалмайтын темір бөлігінің механизмін қалай қозғалысқа келтіруді ойла. Бұл кірпіш емес, дуалаймын. Бұл сенің сауығыңа жасалған бірінші қадам. Нұрлан, қана, сол аяғыңды кірпішке қой. Бол. Бол, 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 бол. Индира, көрдің бе? Сенің қолыңнан келет, Нұрлан. Нұрлан. Нұрлан, Индира. Бұларың не? Балалардың көзінше аулада неге қыдырасыңдар? Индира. Уәде бербедің ғой. Кешіріңіз, апа. Енді бұлай істемейміз. Қараңшы, апа, Нұрланның не істегенін. Мама, ол ғажап іс жасады. Қарашы өзің. Қана, Нұрлан. Бірінші баспалдақ. Қана. Бол, бол. Көрсетші. Қана. Құдайым. Бұл қалай болғаны? Аяғыңды қозғадың ба, балам? Бәрі де. Индираның арқасы. Қандай ғажап. Рахмет, Индира. Сен ғажайып нәрсе жасадың. Кешіріңіз, апа. Енді аулаға шықпаймын. Құдайым ай, Нұрлан жан. Ал, қызық екен. Айта берем. Қысқасы, әлгі Индира Ибраеваның ізінен жүгірген ортан қол рекеттердің аты қара газик екен. Ол туралы естігім. Ол кезде Индира Нұрлан Әбеновпен жүреді екен. Нұрланның ағасы Сапар інісіне байқа газик зымиян оның қолынан бәрі келеді деп сақтандырыпты дейді. Я сосын, бір күні газик Нұрлан мен есеп айырыспақшы болады. Нұрлан ол кезде құтырып жүрген жігіт. Газикке өзі соқтыққан. Бұл кезде басқа жігіттер Сапарға барып, сенінің қара газикпен ұстасып жатыр дейді. Сапар жетіп келгенде төбелес аяқталыпты. Жігіттер тарай бастайды, ал ортада қанған болып қара газик жатады. Нұрлан оны итеріп жібергенде басы тасқа соғылып, тіл тартпай кеткен екен. Демек, газикті өлтірген Нұрлан Әбенов пе? Өлтірмеген итеріп қалған. Солай дейді ғой, мен ештеңені растамаймын. Ол төбелесті болған жоқпын. Жұрт солай дейді. Қысқасы, кейін бәрі милицияға шақырған. Нәтижесінде Сапарды түрмеге жапқан. Ол Нұрланның күнәсін өз мойнына алған. Себебі ол кезде Нұрланның дәриясының аяғы ауыр екен. Нұрлан дәрияға үйленіп алған. Ал Сапар түрмеге отырған. Тамаша. Рахмет саған, жарқыным.
Мына жерге қолақыңның сомасын көрсет. Осылай бола ма? Әңгіме жоқ жарқыным. Сен маған қатты көмектестің. Қолыңда Нұрлан Әбенов сияқты адамды ұстап отыратын қысқа тізгін бар да. Әрдайым көңілің тыныш. Тағы да цифрлар тауып беруіме болады. Шамаң жетсе, Ар-ұят миллионы туралы ақпарат іздестірем. Ар-ұят миллионы? Ол да ағайында Беновтерге қатысты ма? Өзім де өтірік деп ойлағам. Бірақ қара газетті қозғағанда өзі қалқып шықты. Жаз-жаз қолақыңды. Сенің 90-шы жылдар туралы айтқан хикаяң маған ұнап барады. Сонымен бір бас укроп, соншама петрушка, кинза, рукола, бір орам пияз сосын... Қияр алдық. Мені кейіңіз, мамаңның қалы қалай? Рахмет, жақсы. Сенің мамаң өте жақсы әйел. Сені де қарындастарыңды, папаңды да жақсы көреді. Кешіріңіз, біз таныспыз ба? Жоқ, қайдақ таныстық. Бірақ танысуымызға болады. Мен Әсеммін. Дария, сіз менің үйшімді қайдан білесіз? Сіздің үйшіңізді білмеймін. Мына жігіттің мамасын жақсы танимын. Менің мамам міне тұр ғой. Қалай, сенің мамаң басқа ғой. Өткендегі Мұхтар. Мен бірдеңені білмеймін бе? Бәрін түсіндім. Бірде осында жаңа тәтейіне келгем. Мені соның ол екен деп қалғансыз ғой. Мен ештеңе де ойлаған жоқпын. Оның өзі айтты. Отбасым, ұлым, екі қызым бар деп. Өтірік айтқан ба сонда? Жоға, қойыңыз. Ол біздің үйдің ескі досы. Бізді туысқан деп санайды. Сондықтан айтқан шығар. Ал өзінің балалары бар ма? Жоқ, балалары жоқ. Жарайды, рахмет. Кетейік. Сіздің балаңыз сол әйелден аумайды. Тур аузынан түскендей. Жанна, білесің бе? Айсұлу мен Мұхтардың хикаясының бұл тартпас себебін таптым. Бұл тартпас? Қорқынышты естіледі екен. Сен Дәриямен бір перзентханада босандың ғой. Ал? Екеуің шамамен бір уақытта босандыңдар. Иә. Демек, сол кезде әлгі сұржылан құрбың Индирада сол маңайда жүрді. Қойшы, мама. Сол бәрін білдірген. Айсұлу Нұрланның қызы. Бірақ неге Мұхтар екеуі аға қарындас емес деген сұрақтың жауабы осы? Мама, не дегеніңді өзің түсіндің бе? Айтайын дегенім, сенің арсыз құрбың Индира перзентханада Дарияның баласын ауыстырып жіберген. Мама, не деп тұрғаныңды өзің білесің бе? Мам, несі бар? Жамандық жасау үшін ауыстырған? Мама, күлдірмеші. Сериалды көп көрген деген осы. Сен түк те түсінбейсің, Жанна. Құрбыңның қолынан ол да келеді. Көр де тұр. Ол ауыстырған. Қойшы, мама, күлдірмеші. Содан көп жылдан кейін Нұрланның құлағына Дария көзіңе шөп салып, басқа адамнан бала туды деп сыбырлайды. Не? Сен жазушы болуың керек еді. Нұрлан дереу генетикалық сараптама жасайды. Ал бала бөтен боп шығады. Индираның қуанғаннан төбесі көкке жетеді. Нұрлан дереу оған үйленеді. Мама, еш уақытта бұлай күлген жоқ едім. Ал, Нұрлан, өзің шаласың ба? Көрейін. Қолым жаман емес. Тек арқам шыдамайды. Келші көмектесейін. Керек жоқ, мама. Онсызда Дарияның қасықпен ішкізгеннен жалықтым. Өзім ішем. Өзім. Индира, нағып отырсың. Жақынырақ кел. Дұрыстап тамақ же. Жоқ, рахмет, ішпейм. Мен жай Нұрланның жанында отырмын. Қыздардың көзіне түскенім үшін мені кешіріңіз, апа. Енді олай етпеуге уәде берем. Қап. Үйге олар жоқ кездері келем.
Мама, мына жерді тағы бүлдірдім. Оқасы жоқ, балам. Түк өтпейді, сүртіп алам. Нұрлан, сол қолыңды әрдайым үстелдің үстінде ұста. Қане, көмектесші. Оң қолыңмен қасықты, сол қолыңмен нанды. Енді байқап көр. Қараш. Біздің ойымызға да келмепті. Е. Рахмет саған, қызым. Достар, ақырында осы жылдың ең маңызды оқиғасына байланысты жиналдық ау. Бүкіл жамандықтар артта қалсын, алда тек Мұхтар мен Миканың тойы. Я мүмкін. Кіне бізден созып алдық. Өкінішке орай Нұрлан да бүгін қатыса алмады. Дәрия, біз бәрін білеміз, түсінеміз, қиналатын түгі жоқ. Ең бастысы тойда Нұрлан үстелдің басында отырса болды. Қалғанын өзіміз ұйымдастырамыз. Ең бастысы әке, мейрамхана таңдау. Ең үлкенін таңдайықшы. Ең үлкеннің қажеті не? Бәрі рет-ретімен болсын. Меніңше біздің екі отбасымыз жұртқа бәрі жақсы екенін көрсетуге тиіс. Сондықтан Миканың үлкен мейрамхана таңдайық дегені дұрыс. Ең мықты банкет залдар қайсы екен? Тұра тұр, мүмке. Меніңше Ұлан асыр той жасау бізге жараспайды. Нұрлан қазір сырқат, ұзақ отыра алмайды. Өзіміз шағын ғана әдемі кеш өткізсек, ертеңінде жастар саяхатқа шықса. Я, саяхаттаймыз. Мальдивке барғым келеді. Бірақ үлкен той болғанын қалаймын. Тойда отелде өткізейік. 33 лимузин болсын. Я, 38 тотығыста болсын. Жарайды, Дария. Күйеу жағы қалай десе солай болады. Тек тағыда той болмай қалып жүрмесін. Жарай ма? Жақсы. Енді той күнін белгілейік. Мика, күнтізбен әкелші. Міне, папа, дегенді тез болсын. Әкем, жазылғаннан кейін өткізсек қайтеді? Тоқта, тоқта, тым асығудың қажеті жоқ. Бірақ соза беруге де болмайды. Тура бір айдан кейін. Сонша шыңғырмасаң қайтеді? Сен мынадай түрмен отырмасаң қайтеді? Тыныш, тыныш. Балалар тойдың алдында толқып отыр. Оқасы жоқ. Ал достарым, бәрін шешкен сияқтымыз. Ал енді, Дария, болашақ құдағиым болдың. Сені үйіңе жеткізіп салайын. Жастар өздері бірге болсын. Жүр, бұлардың сөйлесетін сөздері бар шығар. Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Сіздерді осы жерден күнде көрем. Бірақ ұлдарыңызды бір ретте көрмедім. Неге? Бізді баламыздың палатасына кіргізбейді. Күйеуім терезеден сөйлеседі. Я, ал қызыңыз қалай? Екі аптадан кейін жүрегіне операция жасайды. Тірі қалу екі талай. Мен тұйық адаммын. Әкесі болсам да, анасындай қамқорлық жасай алмаған сияқтымын. Я, сізді түсінем әрине. Кейде қызым әңгімелескісі келетін сияқты. Менің өткен өмірім қара түнек, түрмеде отырғам. Сіз ең болмаса ара тұра, онымен әлгі қыздардың айтатын сөздерін айтып, әңгімелесе алмайсыз ба? Қызыңызбен сөйлескенді қалайсыз ба?
Ya, onun kurbusu joğal, siz onun tilin tabatın siyaqtısız. Jaqsı, arine, barı klasım men, kızıñızdıñ atı kim? Diana. Мен қазір мүнке көгін салуда ұмытып кетіппін. Машинада күте тұрш. Жарайды, Дария. Сәлеметсіз бе? Мен таңертен келбедім, есіңізде ме? Я, не болды? Қайтарымын бермеппін бе? Жоға, бәрі дұрыс. Керісінше, біз ақша беруді ұмытып кетіппіз. Мен осында баламмен келбедім. Ал сіз оның мамасы басқа адам деп ойлап қалып едіңіз. А, иә, есіме түсті. Ал мен ойлап едім, неге ақшам жетпейді деп. Сіз менің құрбым Жанна мен баламды анасы мен ұлы екен деп қалыпсыз. Жаннаның өзі. Мынау менің балам деді ме? Босқа уайымдай бермеңіз. Менің білуімше ол жалғыз басты әйел. Баласы жоқ болған соң менікі деп мақтанған. Оны да түсінуге болады. Ал сізге олар шынында да ұқсас болып көрінді ме? Менің балам мен Жаннан. Өзіңіз де байыптап қараңызшы, шынымен байқамадыңыз ба? Ондай нәрселер бола береді. Құрбыңызға ұқсаған ештең емес. Көршіңізге тартып кетпесін деңіз. Иә. Айыпқа бұйырмаңыз. Көңіліме келіп қалды. Елдің бәрі балаң саған ұқсамайды дейді. Сау болыңыз. Айсылу, сәлем. Сен бе, сен емес пе десем? Көңілсізсің. Сәлем, мұнда неғып жүрсің? Мұхтардың бір досы. Кәусар екеуміздің суретімізді жасап. Қараш, Кәусар деген сіңілің ғой, иә? Иә. Мұхтар сабақтан кейін осында келіп күтіп тұр деп еді. Қазір мен алып кетеді. А, есіме түсті. Кетуім керек қой. Жоқ, тоқтай тұршы. 40 минуттан кейін келеді. Жарайды, отыра тұрайын. Кәусар екеуің мүлде ұқсамайсыңдар. Иә. Мен папама, ол атама тартқан. Атаңа? Иә, біздің атамыз академик. Кәусар да сондай ақылды. Ал Айсылу, сен біздің әжемізге ұқсайсың. Мен бе? Сенің әжеңе? Қателесіп тұрған жоқсың ба? Сен әжем сияқты шындықты бетке айтасың. Ешкімнен қорықпайсың, әр әжем сияқты әдемісің. Ал Мұхтар кімге тартқан? Оның кімге ұқсайтынын білесің бе? Альбина тәтеге. Тек оған айтпа, ол мені өлтіреді. Екеуінің де бал арасына аллергиясы бар. Сосын қалай еді? Лифтіден қорқатын ше? Қысау, қырау, каустрофобия. Дұрыс. Мұхтар лифтіден қорқа ма? Иә. Мұхтар екеуіңнің бірге болмайтындарың өкінішті. Сен секілді әпкем болса деп армандаушы ем. Рас айтам, Бәкір. Мұндайды өзім де күткен жоқпын. Ол саған Диана мен әңгімелес деп өз айтты ма? Иә, білесің бе? Бәкір, мен ұялып жүрмін. Біз бұл адамды алдап жүрміз. Ол мені баласына келіп жүр деп ойлап қалды, ал мен... Ол адам қызын далаға шығармайды. Сол дұрыс па? Қыз үшін қиналатын, қорқатын шығар, бірақ қызы 20 жасында ұялы телефонды алғаш рет көрді. Я, Диананы аяйым. Оның өмірі қиын, бірақ әкесінің өмірі одан да қиын. Мен оның әкесін ойлағым келмейді, тек Дианаға көмектескім келеді. Ал мен өзіме ешқандай жамандық жасамаған адамның сеніміне кіріп, өтірік алдағым келмейді. Түсінші, Бәкір, мен өзімді өте жаман сезініп жүрмін. О, ал сен жағдай күрделі боп барады деп қорықпайсың ба? Айтшы. Қорқам, Натали. Жақсы болды. Енді сен Диана екеуімізге ашық көмектесе аласың. Диана екеуіңе ме? Ал керек болса. Білесің бе, Мұхтар? Мен бәріне келсем. Әкем қалағандай дүркіреген шығыстық тойға да. Дария тәте айтқандай, европалық қарапайым тойға да келсем. Ең бастысы, қайсы болмасын. Мен әлемдегі ең керемет той көйлегін киіп шығамын.
Тыңдаш. Мен әле Гукаға баруым керек. Ол күтіп отыр. Сонымен бүгінгі күннің бірінші ғажайыбы. Сен сол аяғыңды әлгі сұмдық биік кірпіштің үстіне қойдың. Иә. Керемет. Білесің бе, жалғыз кірпішке сонша қуанам деп өмір ойламаппын. Екінші ғажабы. Сен енді тамағыңды екі қолыңмен ұстап жей беретін болдың. Сол үшін саған көп рахмет, Индира. Ыстық. Бар душқа түсем. Ох, сүйікті адамыңда аурудың азабынан сүйреп шығарған қандай қиын ниет. Солай ма? Нұрлаш. Қалайсың? Күнің қалай өтті? Жаман емес. Шағын жеңістерге жеттім. Рас па? Жақсы екен. Манаповтармен кездестің бе? Бәрі дұрыс па? Иә. Мен оны шағын той өткізуге көндірдім. Күнін белгіледік тура бір айдан кейін. Дұрыс қой. Басқа не істейсің енді? Индира? Сен біздің ваннада жүрсің бе? Бізге кіргенде есікті қағуың керек. Сендерге ме? Жаңа Мұхтар мен Миканың тойы болады дедіңдер ғой. Ендеше сол той болмайды. Жерет Гука, әлі кездесеміз. Сен бізге келесің ғой. Білмеймін, бірақ міндет түрде кездесеміз. Көріскенше. О, Мұхтар келді. Айсылу, жер жеткізіп салайық. Менің қандай той көйлек сатып алғанымды көресің. 21-ші бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тілін аударған Хабар агенттігі. Жүрсенге сен қайда, ойда жүрсің.